12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Assalamu alaikum, Әулетаның әулие жұртшысы эфирде Рауан бағдарламасы. Армысыздар, қымбатты көрермендер, бүгінгі таңдарыңызды Жамбыл арнасы мен Рауан бағдарламасымен бастағандарыңызға дән ризамыз. Алдағы 2 сағаттай көлемінде қызықты сюжет, танымдық репортаждар, сондай-ақ енді сүбелі сұхбат, әсем әуен болады біздің арнада. Сондықтан арнадан алыстамаңыздар, бізбен бірге болыңыздар дейміз келеді. Қымбатты көрермендер, бүгін жұма күні тілеген дұға тілектеріңіз қабыл болсын, бастаған істеріңіз тек қана сәттілікке толы болсын деп тілек білдіргіміз келеді. Бүгін қасиетті жұма күні, әрине, жұма күнінде тілеген дұға тілектер қабыл болады деген тіпті Рамазан айындағы айт намазы, сондай-ақ енді барша Рамазан айындағы намаздармен тіпті қағбада сәждеге тұрған намаздардан гөрі жұма намазының сауап үстем болады екен. Енді осында ескерген дұрыс деп ойлаймын. Барша мұсылман қауымы, әрине мұсылман қауымы үшін енді 365 күннің ең ұлысы жұма күні. Әрине сенімен толықтай келісемін. Енді бүгінгі таңғы көңіл күйің қалай? Бүгінгі таңғы көңіл күйім өте керемет. Әрине таңғы эфирде көрермендердің алдына шыққан соң көрермендерге ыстық ықыласты жеткізу үшін позитивті эфир сыйлау үшін әрдайым жүргізушілердің де көңіл күйі жоғарыға шарттау шегінде болу керек деп ойлаймын. Өзіңіздің көңіл күйіңіз қалай? Менің көңіл күйім дәл сенікіндей өте керемет, тамаша деп айтсам болады. Енді айтып жатырмыз ғой, эфир алдына шыққаннан кейін бізді көзқарақты көрермен тамашалап отырғаннан кейін керемет көңіл күйде шығуымыз керек, позитив сыйлауымыз керек деген сияқты. Көңіл күйім өте керемет. Алдағы уақытта көрермендерге 2 сағат көлемінде қызықты эфир сыйлауға әзірмін. Енді бірінші тілек тілеңіз бір Аллаға жазбасқа, екінші тілек тілеңіз шүкірсіз көйлек кимеске, үшінші тілек тілеңіз шүкірсіз көйлек кимеске, төртінші тілек тілеңіз төрде отырған қарияның топқа жаяу бармасқа, бесінші тілек тілеңіз бес уақытты бес намаз біреуі қаза болмасқа деп енді Бұхар жауша айтқанда енді бүгінгі тілеген дұға тілектеріңіз қабыл болсын. Ендеше бүгін жұманың берекелі күні. Ендеше бүгінгі тілеген дұға тілектеріңіздің баршасы періштенің құлағына шалып, Алла қабыл етсін дегіміз келеді. Сонда дегенде бүгін таң сәріде арнаны көріп отқан және таңғы шайын ішіп отқан көрермендерімізге таңғы астарыңыз сіңімді болсын. Жұмысқа енді таңғы нәсіп тәңірден табылар деп, жол азық жолартадан жолығар деп жүрген азаматтарымызға бүгін Алла өз сәттілігін берсін дегіміз келеді. Күніңіз сәтті, кешіңіз қайырлы болсын. Күніңіз сәттілікке толы болсын деп айтып жатырмыз ғой. Бүгін біздің қаламыз Таразға қыс қайтадан енгенде болды. Айналамыз аппақ мамыққа бөленіп, бір өте ерекше сезім болып жатыр. Енді аспан шашу шашып құлаудан, барша ағаш киім киді қараудан, күннің өзі кіртиіп тұр бір түрлі, кеше ғана жазылғандай тұмаудан деп. Енді дәл осындай өлең жолдарының енді болмаса тура бүгінгі табиғатқа қатты келетін секілді. Өте керемет, кәдімгідей бір қайтадан қыстың ауасын бір сезініп жатқандай болып жатырмыз. Баяғыда анельбесім енді бала кезімізде енді бастауыш сыныптарда абай атамыздың сөзін өлеңін оқитынбыз. Енді сұр бұлт суық түсіп қаптайды аспан. Сұр бұлт дымқыл тұман жерді басқан. Білмеймін тоңған ма тойған ма. Жыл қосып бие қашқан тай жарысқан деген абай атамыздың осындай бір керемет өлең жолдарын жаттап осындай тамаша қыстың болмысын әсем сөздермен жеткізетін едік. Расын айтқанда ол енді әрбір баланың бала кезінде бір жаттаған бір ыстық бір қалған естеліктерінің бірі дәл осы абай атамыздың қыс деген өлеңнің бірі шығар деп ойлаймын. Біздің абай атамыз барлық мезгілге, төрт мезгілімізге бір ерекше тоқталып, керемет өлең жолдарын қалдырған ғой негізі. Енді сонда енді Тұманбай атамыздың өзі бар, енді аспаннан барша, енді аспаннан барша құлаудың өзі егіз болып түседі деген секілді. Енді аяқ екеу, қол екеу, қаспенен көз, ол екеу ерін құлақта, жүрек жалғыз, бірақ та
Сондықтан да сол жүрек елегізіп, ел жүрек естем деп лебізін іздейді екен егізін деп. Айтып өткеніміздей, бүгінгі тақырыпты созбай көрермендерге таныстырайық. Дәл енді осы өлең жолдары секілді бүгін егіздердің ерекшелі тақырып аясында сөз қозғаймыз. Апаған тақырып бойынша мағымыз сұрақ қоям десеңіздер, пікір білдіреміз десеңіздер, жүргізушілерге ақ тілегін арнап барша телеарна көрермендеріне өздеріңіздің сүйінші әлеріктің дүниелеріңізді бөлсем десеңіздер мархабат. Ол үшін тек қана 45-38-00 пәрменін ұялы телефонда алып тере қойсаңыздар, бізге қоңырау шалсаңыздар, нұр үстіне нұр болар сөзсіз. Иә, құрметті көрермендер, біздің байланыс нөміріміз төменде көрсетілгендей, 45-38-00 бізге хабарласыңыздар, пікір білдіріңіздер, ой қосыңыздар, сіздердің пікірлеріңіз біз үшін маңызды. Иә, маңызды пікірді әрдайым бөлісу қажет, өйткені енді адамның ішіндегі жанып тұрған отты өшіруге болмайды, ішінде адамның ішінде қалған сұрақ пен сырды бойында жасыруға болмайды дейді данышпан бабаларымыз. Сондықтан енді барынша ортаға салып отырмыздар. Енді егіздер деген әрине бұл өте бір табиғатының тылсым бір құбылысы. Әрине ол егіз болып адам тек қана Алланың пәрменімен ғана өмірге келетіні сөзсіз. Сондықтан бұл тылсым құбылысқа барша адам енді балалар енді қыз бір жағынан таңғалы қарайды, ата-аналар қызға қарайды деген секілді бір өзіндік бір ерекше орны бар дүние. Иә, осы бір жаратушы ғаламда біздің Алла Тағаламыз егіздерді бір ерекше жаратқан ғой. Қарап отырсақ, осы егіздердің көп басым көпшілігі солақай болып келеді. Өзіңде бір байқайтын шығарсың. Және де егіздер екі түрге бөлінеді. Біреуі енді бір-біріне түрі қатты ұқсас, олардың түр бойының ұқсастығы генетикалық сараптамамен 95% құрайды екен кейбіреудікі. Иә, 95% деген сөз ол енді бір-бірінен айырмашылық мүлдем жоқ дегенге келеді. Иә, кәдімгідей бір-біріне қараған кезде ажырату мүмкін емес болып жатады. Тіпті ата-анасының өзі егіз балаларының түрін ажыратып жата алмайды. Балалардың өзі бір-бірінің есімімен шатаспады деп айтсақ та қателеспейтін шығармыз енді. Ал екінші түрі бізде екеуі екі шарана да жатады, бірақ бір-біріне мүлдем ұқсамайды. Тіпті түрлері де, іс-қимылдары да мүлдем ерекше болады. Бірақ қарап отырсақ, егіздердің екеуінің түрі ұқсамаса да, біреуінің түрі ұқсаса да, егіздер көбінде бірі ауырса, екіншісі де сол сияқты ауырады екен. Әрине, енді бұның өзі бір ерекше тылсым құбылыс. Әсіресе енді егіз аруларда көп кездеседі екен. Бір-бірінен қатты алшақтаса, сағынып, тіпті құсалықтан өміріне қауіп та төнуі мүмкін екен. Иә, бір енді айтып жатырмыз ғой, енді Алла Тағаланың бір ерекше жаратқан бір тылсым дүниесі деп айтсақ, артық болмайтын шығар. Иә, негізі өмірде әрбір адамды егіз қылып жаратқан ғой. Мысалы енді өмірлік жарының өзі біздің бабаларымыз егізді деп жатады енді. Бақыттың ғұмырын бірге кешкен шығарма шырайлы күндерестен, жылуын сезіндім махаббаттың, бір ғұмыр кешеміз бір белестен деген секілді осындай Жүрсін Ерманов атамыздың керемет өлең жолдары бар. Аяулы шынарымсың, сен менің шынарымсың, сен менің бақытыма балаған сыңарымсың деген секілді. Иә, жалғас, осы орайда сөзімді бөлгім келіп тұр. Бүгін 10 ақпан. Біздің Кеңес Дүйсекеев және де Есенқұл Жақыпбековтің туған күні. Иә, барша енді Кеңес Дүйсекеев белгілі, енді қазақ музыкасында Нұрғиса мен Шәмшіден кейінгі биік тұлға екені сөзсіз ғой. Енді Кеңес Дүйсекеев ағамыздың қайбір әнін алып қарасақ та бір тыңдай бергім келеді. Мысалы енді Сәлем саған туған ел, жалпы айтқанда Қарағым айды айтсақ та болатын шығар. Ғашықтар жыры, барша ғашықтардың бір ұранына айналып кеткен осы Сембега ағамыз бен Мақпал апамыз айтатын, сондай енді екі ғашық қол ұстасып келе жатыр оңаша деген бір әндердің өзі бір жүрекке бір тыныштық, керемет көңіл күй сыйлайды емес пе? Иә, біздің айтқымыз келіп отырғаны, бізде таным мен тағылым айдарында Кеңес Дүйсекеевке арнап шығарым жасаған болатынбыз. Ендеше сол Кеңес Дүйсекеев жайлы бір қызықты өмірбаянынан бір шоу жасайық, бірге көрейік. Та
Табиғаты жұмбақ, жайсаң мінезді Кеңес Дүйсекеевтің қазақ өнерінде алар орны ерекше. Ұлттық музыка әлемін шырқау биікке көтерген кешегі алыптардың көзі десе де болады. Кеңес Дүйсекеевтің композитор болуына бірден бір себепкер ағасы Рахаттин екен. Ол бұл жайында өзінің естеліктерінде айтқан. Менің музыкаға әуестігім домбырадан басталған. Оқушы кезімде домбыра тартып үйрендім. Орта мектепті бітірер тұста алғашқы ән күйлерімді шығара бастадым. Мұны байқаған Рахаттин ағам мектепті бітіретін жылдың көктемінде мені Қазақстан ғылымдар академиясына қазақтың даңқты композиторы Ахмет Жұманов ағамызға апарып, тырнақалды туындыларда бір-екі әнім мен күйімді орындатты. Қарағым-ай, сұлулық осындай болады екен, бір басқа армансыз қонады екен, адамдар өмірге қонады екен, шынымен бұл дүние-ай шолады екен. Кеңес Дүйсекеев 1946 жылы 10 ақпанда Қызылорда облысында дүниеге келген. Композитор Қазақстанның еңбек сіңірген өнер қайраткері. Алматы консерваториясын 1974 жылы бітірген. 1974-1976 жылдары Гүлдер ансамблінің бас дирижері және музыка жетекшісі. 1976-1979 жылдары Қазақ концерт гастрольдік концерт бірлестігінің музыка жетекшісі. 1975-1984 жылдары Қазақ теледидары музыка редакциясының бас редакторы болып қызмет атқарған. Дүйсекеевтің жетекшілігімен тамаша, халық таланты қайнары, шабыт, жастарға арналған музыкалық кештер, музыка әлемінде тағы да басқа теледидарлық бағдарламалар шығарылды. Ол Толғау симфониясын, Жалаңтөс Батыр симфония поэма картинасын, О дүние, Жыл мезгілдері, Мәде, Аққу жібек, Алдар көсе симфония концерттер, аспаптарға арналған концерттер, камералық оркестрге шығармалар 200-ден астам әндерінің авторы. Я, Кеңес Дүйсекеев жайлы тамаша осынан сюжет дайындап берген біздің Шәрізеп Бердібек қызы әріптесімізге алғысымыз шексіз. Одан кейін әрине ауа райы болжамдарында көрдік. Әрине Тараз қаласында бір ауа райы -13 градус көрсетіп тұр. Сондықтан енді барынша қалың киініп жүріңіздер, денсаулық ең басты байлық екенін естен шығармаңыздар дегіміз келеді. Иә, құрметті көрермендер, тікелей эфирде Рауан бағдарламасы. Бүгінгі біздің тақырыбымыз егіздердің ерекшелігі деп алынып отыр. Аталған тақырып бойынша біздің байланыс нөмірімізге хабарласыңыздар, пікір білдіріңіздер, сіздердің пікірлеріңіз біз үшін маңызды. Енді бізде тақырыпқа сай қонақжай студиямызда меймандарымыз келіп қалған екен. Кәрібаев Мұхтар өзінің сүйкімді егіз қыздарымен келіп отыр. Інжу Маржан есімді. Қош келдіңіздер. Қош келдік. Ассаламу алейкум. Қош келдіңіз. Көңіл күйлерің қалайсыздар? Ал енді осы қыздарды да әкесіне сұрақ қойып көрсек, енді қош келдіңіз аға. Біріншіден осы сұрақ, енді жалпы үйде жеңгеміз үшемді өмірге келген екен. Енді ең алғашында осы үшем өмірге келгенде қандай сезімде болдыңыз? Қандай таңғаныңыз болды? Қандай таңданыс болды? Ондай еді өзі негізінде алдыңғы үшеуі туып босанар кезде келіншегімнен рұқсат берілген жоқ. Медицина тарапынан. Кейін уақыт өте келе өзіге барады, и жаңағы егіздер болады. Сонымен қатайын жаңағы тұрып алдық қой туғанмен осыларды. Сонымен егіздер пайда болды, кейіннен үшеу болды бұлар. Жеті айлығынан босанды. Өкінішке орай үшінші ұл бала болды, ол шетінеп босалды. Кенже тайларым бұлар, бірінші туылғанын жөу, кейін Маржан туылды. Ал енді басына енді екеуінде қыз бала болғансын, түрлерді ұқсас. Енді қанша күнге дейін бір-бірін шатастар жүрдіңіздер енді? Я, енді кішкентай кезінде? Кішкентай кезінде. Інжу бізде спокойная қыз. Кім жүрген көп қимылдап қалған. Пысықтау, кішкене шапшаңдау. Солай жылай ажыратып жүрдік. Өзім ажырата білемін. Басында енді біраз қателесулер болған шығар? Жоқ, шілеп ондай болған жоқ, есте қалатын. Екі бөлік болып туылды өзі. Я, енді қылықтары екеуіңкі екі бөлік деп жатырсыздар. Екі бөлік. Қазіргі таңда қанша жаста? 6 жаста. Мектепке барамыз, мектепке барады. Орыс мектебінде оқиды.
Апкелерің аттарын айтпайсыңдар ма? Пайын сайлауына. Тамаша. Ал енді осы егіздер енді барлығы Алланың қалауымен келеді деп жатады. Енді Алланың жалпы қанды қай атаның жақсылығы мерейі үстем болса, сол мінезіне Алла оларға ұрпағын көбейтеді деген екен. Енді өзіңіз қай болмысынан, қандай мінезінен осындай Алла жақсылық жасады деп айтасыз? Білмеймін, Құдайдың берген сыйлары шығар. Әкем менің 18-ші жалғыз бала болған екен. Өмірде жасына дейін шетінеп кете берген. Кейін жаңағы әкем туылады. Атам мен әжем қартайған болып, атамның ағалары Самадин, Имян, Шайхы аталарымыз бағып қараған. Сонымен қыздар бұл үлкенім қыз еді. Үлкенім қыз Жасмина, студент. Физика, математика пәні бойынша соңғы курсында. Одан кейін қызым және студент Сабрина. Кейін ұл балам бар, 11-де оқитын. Кейін қызым Альмира бар, 4-ші сыныпта. Кейін осы егіздер. Енді бұл егіздер жалпы бұл генетикалық сараптама қолайтын дүние деп жатады. Енді қанмен келетін дүние деп. Енді өзіңіздің ата бабаларыңызда, нағашы жұртыңызда, болмаса қайын жұрт жақтарыңызда егізді өмірге келген деңгейлеріңіз жоқ па? Өзіміздің именно менде інілерім болған екен 81-ші жылғы. Асан Үсен деген. Біздің ұрғымызда бар, әкемнің ұрғында бар. Я енді көбінде егіздерді қыз жақтан келеді деп жатады ғой. Енді қыз болғаннан кейін қызда көбінде тұқым қуалайды деп. Сол жағынан көбінде айтып жатады. Енді қыздарыңыздың бойында қандай ерекшеліктер бар? Бір-біріне мүлдем ұқсамайтын. Бір-біріне ұқсамайтын. Жоқ қызымыз сәл ертерек болса да ақылын айтып жүреді Маржанға. Маржан еркелеу. Тұстары көп айта берсеңіз. Енді өзіңізге сұрақ қойып көрейікші. Жалпы мектепті қаншалықты шатастырып жатады? Шатастырып жатқан кезде ренжіген сәттерің болды ма? Мектепті папа апарады мектепке. Шатаспайды мектебінен. Айтсаңдаршы. Жоқ, кейде мұғалімі бір екеуінің түріне қарап шатастырып алған кездері болады ма? Енді менің егіз сіңлілерім бар, бірақ ол екеуі бір-біріне мүлдем ұқсамайды. Ой, екеуін шатастырмайды. Кейде бірақ мұғалімдер көрген кезде шатастырып жатады. Сол сияқты кейде бір ренжіп келетін кездері болады. Бүгін мен Алтынай деп айтты деп. Жоқ, шатасылмайды. По-моему, екеуі екі бөлік. Шатаспайды. Тамаша. Ал енді тағы сауал сіздерге. Енді осы ару қыздарымызды енді болашақта енді қандай маман ретінде көргіңіз келеді? Енді көбінесе осы егіз арулар дүниеге келсе көбінесе өнер адамы болған қалай ата-аналар енді бірлесіп өнер сахнасында жүрсін ерекше ғой деген секілді. Ерекшеліктің барлығы біздің атам қазақ өнерге баламалау жатады ғой енді. Енді үлкендер мұғалім болды, қыз балаға мұғалімнен артық кәсіп жоқ шығар деп ойлаймын өзім. Үлкен әпкесі мұғалім, кейінгі әпкесі мұғалім. Бұлар сол немен баратын шығар деп ойлаймын өзім ойым. Енді келешекте білмеймін, бір Құдай біледі. Иә, қыздарымыздың өзінен сұрап көрейікші, өскенде кім болғыларың келеді? Маржан айтшы. Апай. Апай болғысы келеді екен өскенде. Ал Үнжу? Үнжу де, иә, ұстаз болғысы келеді екен. Иә, енді бағана сөз барысында қыздарымыздың жаңағы бата беретін тұстары бар деп естідік. Бар. Қайсы қызымыз бізге бата береді екен? Періштелердің... Бірлесіп бере салады. Иә, періштелердің айтқан тілегі қабыл болады деп жатады. Батам-батам айтып беріңдер. Иә, қане, микрофонымызды жоғары қарай ұстап, орнымыздан тұрып, әдемілеп айтып беріңізші сіздерді. Теледидардан мама папаларыңыз көріп отыр, ата әжелеріңіз көріп отыр дегендей. Қане? Аумин дейміз. Елінде періштелердің әрине әрбір сөзі Алла әмин деп, періштелер барша, періштелер әмин деп Алла қабыл ететін сөзсіз ғой енді.
Tumanbay atamızın da айтқаны бар, таңын сәреде қарындасын тілегін естісең, расын айтқанда, күнде қарындасын тілегін естіп отсаң, өмірің ұзақ болады деген. Енді сондықтан енді әрбір қарындасың ақ тілегі біз үшін маңызды, әлемге бақыт дегіміз келеді. Рахмет. Иә, өте керемет. Енді айтып жатырмыз ғой енді бойларында қандай өнерлер бар? Сурет жағына енді оңа қайма әлде сола қайма бізде жаңа айтып жатырмыз ғой, егіздер көбінде сола қай болып келеді деп. Жоқ, оң ғой. Енді суреттерінде көрсете кетейік. Енді Я, сен біртінде барып алып көрейікші. Неке, мұнда біздің қыздарымыз Інжу мен Маржан табиғат салған екен, иә? Бұл суретті кім салды? Маржан қызымыз салды бұл суретті. Тамаша, енді тағы да қандай суреттер бар екен? Болашақта енді сурет мамандығын керемет дизайнер болса да Қазақстанда бір еңбегі сіңген керемет киім үлгілерін алып келетін ару қыздарымыздың бірі болатын секілді. Иә, қарап отырсақ көбінде табиғаттың табиғатты бейнелейді екен. Өте керемет. Кім оң қолымен жазады? Кім сол қолымен жазады? Әлде екеуі де оң ақай ма? Әлде сол ақай ма? Екеуі де оң қолымен жазасыңдар ма? Иә, енді тікелей эфир болған соң біздің қыздарымыз, кішкентай қыздарымыз сәл қысылып отырған секілді. Енді егіздердің арасында бір-бірінен алшақтық болса, бір-бір көңіл күйі бұзылады деп жатады. Тіпті кейбір дүниелер басында көп психологиялық құбылыстар болады деп жатады. Соған қалай қарайсыз? Расын арасы шығарып, біреуі ауырып қалса, екіншісі уже жанында жүрмесе болмайды. Әдейі жеке былай мектепке жалғыз өзі бармайды. Әбізетін бірге бару керек, бірге жүру керек. Тамаша, үйреніп қалған есі қой енді. Үйренген бір құрсақтан бері бірге келе жатқан соң енді бір біріне алыс кеткен домбыраның қос жегінде қатар тұратыны белгілі ғой енді. Иә, енді айтып жатады ғой, көбінде егіздерді ажыратуға болмайды деп. Иә, қыздарымыз сондай тәп-тәтті сүйкімді, енді бірақ сәл тікелей эфир болғандықтан бір қысылып отырған. Иә, қобалжып қысылып отыр. Ал енді аға, осы орайда Жамбыл телеарнасының көрермендеріне өзіңіздің ақ тілек, ақжарма тілектеріңізді айта кетсеңіз. Еліміз аман болсын, ол қыздарымыз өссін, елге қызмет жасайтын, ел құрметтейтін азаматтар болсын. Заманымыз тыныш болсын. Осында бағдарламаларыңыз бола берсін. Жақсылық тілеймін. Рахмет. Сізге де жақсылық тілейміз. Ал енді осы орайда қандастарымыз бір классыстарына сәлем жолдайтын. Сәлем жолдаған кім? Апайларыңа, подружкаларыңа, құрбыларыңа. Баян Сайлауовнаға привет деп айтасыңдар ма? Кәйке, онда қолымызға микрофонды алып. Микрофонды алып. Иә, әпкеміздің атын айтып. Әпкең аты кім жөн? Баян Сайлауовна. Иә, әпкеңе қолыңды бұлғап, сәлем жолдап қойсаң болады. Баян Сайлауовна сәлем дейді. Баян Сайлауовна сәлем. Тамаша, енді енді баланың тілі бал дейді, сондықтан енді қашанда әрбір балғының тәп-тәтті тілін естіп жүре берейік. Тек қана ұрпағыңызбен мың жасаңыз дегіміз келеді. Тек қана отбасыңызға амандық, деуіңізге саулық, ұрпақтарыңыздың алдында болашақта тек қана мінбер болып тұра беріңіз. Қандарыңыз есін. Рахмет сіздерге. Бағдарламаны әрі қарай жалғастырамыз. Арнада Рауан бағдарламасы. Ал енді бүгін қонақжай студиямызға келген жайдарлы қонақтарымыз да бар екен. Ендеше 46-шы орта мектептің оқушылары Рымбек Алмас, Қабдыхалық, Ибрахим бауырларымыз келген екен. Қош келдіңіздер. Көңілдеріңіз қалай? Жақсы болсын. Енді бүгін енді қазақтың төл аспабы домбыраны қолға құшақтап студиямызға келіп қалыпсыздар. Енді осы домбыраны жандарыңызға егізеткендеріңізге қанша уақыт болды? Маған осы наурыз айында осы 1 жыл болып қалады. Сізге енді? Менің домбыра тартып отқаныма 5 жыл болды. 5 жылдың көлемінде болды. Енді осы төл өнерді жалпы оқытауға, төл өнерді қолға алуға кім себеп көріп отырсыңдар? Менде себепші болған анам, домбыра алып келген ең алғаш сол анам. Мен ең басында әпкем тартқан, содан қызығушылығым артып домбыраға өзім келдім. Енді болашақта қандай маман иелері болу жоспарда бар? Белгілі домбырашы болу ма жоқ әлде бұл домбырашыны тек домбыраны тек қана жандарға өзі сергілік ету ғана ма? Сол сергілік ету мақсатым. Негізі қандай маман болу бар?
Негизи IT маман болгум келет өзүм. Тамаша. Мен домбырадан осы кызыл куалиг алсам, кийин окууга түшкөндө керек болот. Военный оркестрге кетесин чыгарам. Военный оркестр. Казактын. Тамаша. Кончта бирге жүрсөм дейсиң ғой. Бизге хабарлашкан көрөрмөнүңүз бар экен. Эндеше байланышка зер салсак. Алло. Алло, ассалаумалейкум. Ассалаумалейкум, алашырты, кайырлы таң. Раван бағдарлымызын тұрақсықты жүргіншілер мен мойықын олдалаң Бекмұраты қалдарыз қалай жақсы ма? Аман есен Бекмұрат аға, өзіңіз қалайсыз? Бізде қар жауапты табиғат керемет. Жақсы, жақсы, шығармашылық табыс тілеймін. Мұнай кішкентай екі егізіме де жақсылық тілеймін енді. Өнерлі күні көуді. Енді Мұқағали Мақатаев ағамыздың сөзімен айтқанда, бүгін менің туған күнім опалай, неғып жатыр қазақ елі тойламай дегендей, кеше күні оқысы 92 жасқа толды, қазақ радиосы арқылы күлді, осы сіздер бар, басқалар бар, телевидениенің барлығы кеше оқысының жақсы марапаттады, өлеңдерін оқыды, оқушылар да басқалар да бізді оған үн қостық енді кеше. Бірақ сіздердің кеше телефондарыңыз істемей қалды, біз хабарласамай қалдық енді. Мен оқысыдан айын қойғанда 20 жас бір күн ғана кейін туған екенмін. Сондықтан бүгінгі менің туған күнім енді. Ағаны шын жүректен құттықтаймыз аға. Рахмет. Өмір жасыңыз ұзақ болсын, тек қана Рауанды күнде жайдарлы көңіл күймен қарсы алуыңызды Алла нәсіп етсін. Бүгін енді сонымен қатар сізбен бірге Кеңес Дүйсекеев пен Есенқұл Жақыпбек ағамыз дәл осы күні туған екен аға. Иә, естіп жатырмын мен. Таң жарық бағдарламасына қатысам ғой, естіп жатырмын. Мен оған жауап беріп отырмын ғой. Өте тамаша, біздің атамыз сондай белсенді, әр эфирімізге бізге хабарласып. Ал енді мына бүгінгі тақырыпқа келсек, сауалға келсек. Егіздердің ерекшелігі деп асыздар ғой. Менің тұқымда енді егіз болмаған енді. Бұрында да ата-бабаларымыз кезінде де болмаған сықылды естіп отырамын. Өзім кезімде де болған жоқ. Жетсек қалдық қой енді. Қазірде де жан жағымда егіздер жоқ. Бірақ мен қайын жұртым да бар. Қайын жұртым жаңағы қайын енеміз. Ол кісі 11 құрсақ көтерген, соның екеуі егіз. Екеуісі ұл, екеуісі қыз. Бірінің артынан бірі. Ер балалар сол қазір 78 менің жасымда, қыздар 70 жасқа толды бейіл. Бірақ сол егіздердің бір-біреуі өмірден өтіп кетті, бір-біреуі бар өмірде. Енді олардың жаңағы ерекшелігі дегенде, енді жаңағы түрі түсі, бір-біріне енді егіздердің өзі келе бермейді екен ғой, әртүрлі болады өзі. Мысалы менің жарым болған жаңағы кісі, қаралау кісі болатын, оның жанындағысы жаңағы қазір тірі жүрген, ол сарғыштау болатын кішкене. Біреуісінің бойы ұзындау болатын, біреуісі қысқалау болатын, оның ағалары да жаңағы егіздер, олар да сонда кішкене ерекшеліктер бар енді оларда да. Бірақ енді сөйлеуі басқа мәнерелерінің бәрі түсінікті нәрсе ғой енді, тұқым болғанның бәрі бола береді ғой. Тамаша ата, сізді тағы да туған күніңізбен құттықтаймыз, деніңізге саулық тілейміз, отбасыңыз аман болсын. Әрқашанда бізге осылай хабарласып, пікір білдіріп отырыңыз деп айтқымыз келеді. Ал енді бізде жігіттермен сұхбатымызды жалғастырсақ. Иә, енді айтып жатырсыздар ғой, біреуіңіз бір жылға тақап қалды деп, ал сіз 5 жыл болды деп еді домбыра қатысқандарыңызға. Енді осы жыл көлемінде қандай жарыстарға қатыстыңыздар? Жүлделі орындар бар ма деген секілді? Осы жылда мен Түркістан қаласына бардым. Өзім жігер ансамблі болды, ағайымыз алып барды. Сонымен бір күй ойнадым, және де өзім жеке бір рет шықтым. Ойлықтан екеуінен де бірінші орын алдық. Ансамбльден де, өзім жекеден де бірінші орын алдық. Мен әлі ондай жарыстар бар көрмедім. Только тек жаңағы өнер жолында сахналарға шығып ойнап жүрдім. Екеуінде дуэт болып орындайсыңдар ма шоғалда? Жоқ, дуэт. Я дуэт болып орындаймын. Енді ендеше сендерден бір қонақ келе болсын, көрермендеріне тағы дауысып бара жатқан көрінеді. Сендерден қандай күй орындайсыңдар? Ерке сілтінге. Енді Әбдімомын Желдібаев атамыздың керемет күйін төкпелеп тұрып орындайтын бауырларымызға бір кезекте берсек. Thank you.
Haydi. Çektim birin kattı, birin selpel kemdura, nağız kazak kazak emes, nağız kazak donbura bilgin gelse bizden jayda, sodan sonra tek kana, odan asqan şejire jok, odan asqan jok dana deyip. Şimdi, osu Abdumun Jeldibay vatamızın keremet erkesi kılım küyün ornak bergenlerinizde aldıqıstarım şeksiz. Şimdi bu küy belgeli, bizden kazak jerinde gana emes, sonu Las Vegas qalasının özünde osu erkesi kılımmen mın burala biletin su burkaqtar var ekene. Şimdi bunun özü bu küyden erekşeliğini bildiret. Şalpa, özünüzde kay olsa sazgerdin küy tuğundulara onaydı özünüzde. Şimdi bize Kazakta küyüşü yok bu. Aslında insanlar. Bana Nurgüs Adlendiyev adamızın küyleri onaydı. Onun küyleri, öte köp küyleri var. Bala, meşke anayız sakta bulabı. Ya, köp küyleri, öte kömülde küyler. Sol kömülde küyler bana onaydı. Son işine kaysiyen, gerek şirin gece. Man, Alkisa ma. Aya, su Alkisa gibi onaydı. Sizge? Man, Aday küyüm ayt. Kurmanqazı atamızın biri. Öte jaqsı küy. Son biraq äli üyrene almay jürmün, osı jaqında üyrenem. Endi jigittер endi osı dombıraga jaqın adamın da dawısının bir tembiri bolat deyin. Özerin änin aytuğa äwedege qalaysınlar negizi. Äwedemeydin qazaq joq dep jatamız go. Ән aytamaydı eken. Endi biraq endi qazaqtan da dombıra ustağandarın barlığı toy biznesine jiret. Bet aşar əsrəsi. Son dəyəndə Qazaqstan toylarını Qazaqstan kömüldəyin küyün orundab, barınca kömülün olub, tabısını tavuş edir. İndi ondayğa yoxsunlar mı şoğalda? Bolaşaqda josfor var mı? Bolaşaqda josfor. Toylarda özüm tusqanlarımın toylarına çıxqan. İki şirə çıxıb oynağam. Bolaşaqda olay onday yox, boy yox. Sizdə başınız. Yox, məndə onday yox, bıraq jaq tusqanlarım toylarında məndə oynağam. Tamaşa. Бүгінгі келген студиямызға қош жігітімізге алғысымызды білдіреміз. Біздің студиямызға келіп, осындай тікелей эфир алдында отырған көрермендерге, біздерге керемет күйді тартып бергендеріңізге, тек қана сіздерге алдағы уақытта сәттілік тілейміз. Ал енді осы орайда өздерің ақтілектеріңді бір арнай кетсеңдер. Мен өзімнің ұстазым домырадан беретін 5 жыл берген Айман әпкеме үлкен алғысым шексіз. Ол кісілер ма, ол кісі маған талай нәрсені үйретті, талай жерде мен бірге болды. Ол кісіге үлкен алғыс айтамын, алғысым шексіз. Ал мен болсам өзім ең бірінші ата-анама, одан соң мұғалім Мұхтар ағайға көп рахметімді айтам. Ең бірінші осы Алланың арқасы, екінші ата-анамның арқасы осы домбыраға келдім. Сол үшін соларға көп алғыс айтамын. Енді біздің елден жігіттері, жігіттердің төресі, олар жайлы не білесің, ағайын жұрт, сен осы
Олар жайлы айтылмайды, биік-биік мүнбеден, үйткен олар ақиқатпен шындық сөзін жебесті. Мен де бүгін ақиқатпен шындықты домбыраның қос бірдей шегіне жабыстыра келген осындай бауырларымызға алғысым шексіз. Тек қана өнерлерінің өрісі кең болсын, тек қана биік мүнбелерден қазақтың өнерінің бір музыкасының музыка кітабында есімдерінде алтын әріппен жазып қалдыруларына тілектеспін. Рахмет. Я, ақындықта Алатау ағиықпын, сөз түсінсең, менде бір тарихпын, танысай келерек келер ұрпақ, аты жөнім Шөмісбай Сариевпін деп. Ендеше Шөмісбай Сариев атамыздың сөзіне жазылған, бүгінгі туған күн иесі Кеңес Дүйсекеевтің әніне жазылған Өкінбесен әнін өздеріңізге ұсынған болатынбыз. Қос тұлғаның керемет жұптасқан өнерін өздеріңізге ұсындық. Ал енді біздің студиямызға да қонақ болып келген егіз қызғалдақтарымыз бар екен. Ендеше иә, Еркежан, Аружан есімді егіз қыздарымыз студиямызға келіп қалыпты. Қош келдіңіздер. Рахмет. Көңіл күйлеріңіз қалай? Өте керемет. Негізі кішкене толқып тұрмын. Сіз де? Дәл сол. Ал енді жалпы егіз болып туылу енді әркімнің басына келе бермейді. Екі адамның басына келе бермейтін бақыт қой енді, расын айтқанда. Жалпы егіздердің өмірі қандай болады негізінде? Негізі егіздердің өмірі өте қызық деп айтсам болады. Себебі негізі өте жеңіл де, андай кейбір экзамендерде өте алыс кеткенге сол бір пайдасы жақсы. Иә, сол бір пайдасы. Сосын тағы да басқа жерде де өте жеңілдіктер көп болады. Ұлттық бірін айтесіз деп дейсіз ғой. Ал енді егіз енді мектеп кезінде бір шатасып, екілікті бір-бірінің атына жазылып кеткен сәттер болған жоқ па жалпы? Қапа болып. Иә, ондай жағдайлар көп болған. Екеумізді көбіне шатастырып алып, менің жобамды Аружан атына, Аружан жобасын менің атыма жазып қойған кездер де көп болған. Иә, енді қазіргі таңда мектеп оқимыз әлде студентпіз ба? Мектеп. Қайсы? 9-шы сынып. 9-шы сынып. Ал енді осы егістікті пайдаланып, бір бұзықтық жасаған кездерің болған жоқ па? Ондай жағдайлар болмапты. Басқа ата-аналарыңды алдап дегендей. Андасында. Енді жаңа айтып жатырсыздар ғой, осындай мектеп кезінде мұғалімдерім шатастырып алады деп. Ал енді үйде ата-аналарымыз, бауырларымыз шатастырып алатын кездер болады ма? Ондай жағдай болмайды, себебі күнде көріп отқаннан кейін олардың түрлері біздің түрімізді олар сақтап алғандықтан шатастыра қоймайды. Ал мұғалімдер шатастырады, себебі олар бізді күнде көре бермейді. Сондай жағдайларда біз ажырата алмайды да, ал ата-ана, бауырлар, туысқандар ажырата алады. Енді егіз қыздардың жалпы талғамы екі түрлі болады. Енді арасындағы көбінесе жанжал содан болып тұрады дейді енді бізге естіу бойынша. Жалпы екеудің талғамы жалпы егіз бе жоқ әлде бөлек пе? Негізінде екеуміздің талғамымыз екі түрлі, бірақ көбіне бірдей киім кию керек кезде екеумізде спорный вариант болады. Бірінші осы жолы менің талғаммен алайық, келесі жолы сенің талғаммен деген. Екіншісі маған мүлдем ұнап тұрған жоқ деген әңгімелер болмай ма? Болады. Ол кезде уже басқа киімдерді іздеп тұрсамыз. Екеумізге бірдей бір талғамда сай келетін киім үлгісін іздеуге тұрсамыз. Иә, енді айтып жатырмыз ғой, егіздерде көбінде біреу ауырса, екіншісі де ауырып қалады деген сияқты жайттар болды ма сіздерде? Иә, ондай жағдай болады. Особенно андай бір кіндікті егіздерде бір ұрып қалады дейді. Екеуміз дәл сондаймыз да. И бізде мен ауырсам бір аптадан кейін немесе үш күннен кейін Еркежан ауырып қалады. Сондай жағдайлар болады. Енді бір біріне алыс кете алмайды деп жатады. Иә, айтып жатады. Негізі шынымен дәл сондай. Ондай екі жұмыртқалы егіздерде болады. Ол мен қыз деген сияқты олар да ондай болмайды. Біреу ауырса екіншісі ауырады деген сияқты. Ал бізде наоборот, біреуіміз ауырса екіншісіміз тез ауырып қаламыз. Вот. Бір жаққа алысқа кеткен негізі білмедік, шығып көрмеппіз бір бірімізден алыс бір жаққа. Бәрекелді. Енді енді болашақта қандай маман иелері болып жоспарда бар? Екеуінің бір мамандыққа түсуі ма, жоқ әлде екеуінің мамандықтарын екі түрлі ма ойлаған? Жоқ, бізде болашақта екі түрлі мамандықтан да отырмыз. Мен дизайнер, Еркежан юрист. Заңгер. Аха. Енді қарап отырсақ, талғамдар кәдімгідей екі түрлі екен. Осы мамандықтан ақ байқауға болады, иә? Үш қайнаса бір қазанға сыймайтын дүние ғой, расын айтқанда, заңгер мамандығы мен дизайнер мамандығы. Ал енді осы егіз болу әрине екі адамның басына келетін бақ деп жатырмыз. Жалпы осы егіз болудың сіздерге бұл мына өмірде пайдасы қаншалықты тиіп жатыр негізі?
Her bir adamda yine yegiz boludun özündük bir nesip var. Bir adamda bir nesip olsa, yegiz adamda da iki nesip olur. Bu kaçlıktır aslında? Негізінде көп пайдасы тиеді. Өйткені білім жағынан болсын, немесе кәдімгі әлеуметтік өмір жағынан алатын болсақ та, ал білім жағынан көбіне мұғалімдер жаңағы шатастырады ол бізді. И көбіне мен дайын болмасам, Аружан мен орнына шығып береді. Ал Аружан дайын болмаса, мен орнына шығып беремін. Екеуміздің определенный пәндеріміз бар. Аружан, например, физика пәнін түсінбесе, мен оны орнына формуларды айтып беремін, болмаса түсіндігімді айтып беремін. Ал мен жаңағы шығармашылық көбіне әдебиет пәнінен сөздік тілім өте төмен. Сол себепті де Аружан мен орныма көбіне шығармаларды оқып айтып береді. Енді эфирде ұстаздарыңыз көріп отыр, өткен жоқ деп сенеміз енді. Әпсе бүкіл құпияның барлығы жария болайын деп тұрған секілді мұнда. Иә, енді өздеріңіздің бойларыңызда қандай ерекшеліктер бар? Бір-біріне ұқсаспайды. Өнер, ондай жақтан ұқсаспайтын ерекшелік жоқ. Ал өнер жағынан, ән, күй, би? Өнер жағынан алатын болсақ, мен көбіне сурет сала алмаймын. Ал Аружан жаңағы дизайнер мамандығын таңдап отырмын деді ғой. Аружан көбіне киім үлгілерін салады, эскиз салады. Ал мен қолымнан эскиз салу келмейді. Тамаша. Оңа қайсыздар ма, әлде солақай ма? Егіз адамдар көбінде сол қолын. Мен солақаймын, мен оңақаймын. Я негізі көбінде солақайлар сурет салуға өте бейім болып келетін. Ол жағын енді білмейді екен. Ал енді болашақта мақсаттар қандай? Бір қалаға оқуға түсу ме, жоқ әлде Таразда қалу ма? Жоқ әлде біреуі Таразда қалып, біреуі басқа қалаға барып білім алу ма? Түскен университеттерге байланысты деп ойлаймын. Егер қай қалаға оқуға түсу қолымыздан келеді, сол қалаға түсеміз ғой. 9-шы сыныптан кейін оқуға түсесіздер ма, әлде 11-ші сыныпта аяқтап ұлттық бірыңғай тестілеуді тапсырып, содан кейін барып? 11-ден кейін ғой. Енді ол кезде де біздің сұрағымыз келген, ол кезде енді екеулеріңіздің араңыз тым жақын болмайтын сөзсіз. Енді екі мамандық болған соң екі түрлі университет сарайы болуы да мүмкін. Енді сол кезде дайындықтарыңыз қалай негізі? Бір-біріңізден алыстау жүруге, бір-бірлеріңізді күнде көре білмейсіздер енді кей кезде. Ол кезде енді білімге дейін салып, көп оқуға тырысамыз. Өйткені бір-біріміз орнымызға шығып бере алмаймыз бұдан бұрын. Енді біреуіміз заңгер бола алмаймыз, біреуіміз дизайнер бола алмаймыз дейсіздер ғой енді. Әрине. Тамаша, қыздарымызға алғыс білдіреміз біздің студиямызға келіп, өздерінің осындай ерекше қырларымен бөлісіп жатқанына. Осы орайда енді Жамбыл телеарнасының көрермендеріне бір ақжырмақ тілектеріңізді арнай кетсеңіздер. Біріншіден шақырғандарыңызға үлкен рахмет. Үнемі азанғы мезгілде осы Жамбыл телеарнасының Рауан бағдарламасын тамашалауға кеңес беремін. Баршалықтарыңызға сәттілік тілеймін. Күндеріңіз жақсы өтсін. Сіздерге де алғысымыз шексіз. Тек қана Қазақтың тамаша, көрікті, инабатты да ибалы арулары болып жүре беріңіздер. Тек қана қызғалдақтай қарда өсіп, тек қана күннен нәр алатын бір маңдайы жарық, тек қана ақ көңілді, кең пейілді жандар болып жүре беріңізге шын жүректен тілектеспін. Бізде бағдарламамызды құрметті көрермендер әрі қарай жалғастырамыз. Бүгін енді тақырып егіздердің ерекшелігі жайлы алып отырмыз. Егер аталған тақырыпта сұрақтарыңыз, ой-пікірлеріңіз болса, байланыс нөміріміз 453800. Қоңырау шалам десеңіздер, мархабат. Ал енді біздің қонақжай студиямызға да жайдарлы қонақтарымыз келіп қалған екен. Ендеше әріптес таныстыра өтсең. Иә, жайдарлыдан бөлек өте ерекше мейманымыз Рапишева Райгүл Алтын Құрсақты апамыз дүниеге үш егізді дүниеге әкелген, және де егіздің сыңары Асан мырза, және де егіз қызымыздың қызы, немересі Қаламқас. Қош келдіңіздер. Қош келдік. Қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы, жақсы. Көңіл жақсы. Апа, енді өзіңіз үш бірдей егізді өмірге әкелдім деп жатсыз. Енді жалпы өмірге қанша болады еліңіз?
Ömürge 8 bala keldim. Ülken kızım Jalkı, odan keyin 66 yılga. 67 yılga oğlum, ülken balam, o da iyi. Sodan jumıs nemistermen, orıs nemispen fabrikada jumıs dedim goy. Sem tötiraya, te palajeni deydi goy. Onu endi bilmegem, sütüp doktorga barsam mına 2 balam, 8. Sütüp bu balalarımı köterip jürgende itke de tüstüm. Allah Tağla berem dese tüspedi kan goy. Мына алдында отыр жайлышы. Бұдан кейін 72 жылғы 2 бала. Екеуі де ол. Одан кейін 75 жылғы 2 қыз. Үлкен қызым айтады ғой, папа десе, мама өңкі еркек бала туа, төркін апарып тасташ дейді. Төркін апармасын деп 2 қыз тудым. Бірақ біреуісі 7 айында докторға апардым ауырғаннан кейін. Немкі Ой, люди дейд, бір балаға қараямайды, не ой, все двойны, чистенький, беленький дед. Соның көз тиіп, соғыны қайтыс болды, жан, жетай қыз. Мынаның мамасы бір жарым жыл болды, қайтыс болды. О, қызымнан екі қыз бар. Үлкен қызы тұрмыс құрды. Мына төртінші микрорайонда больницада жұмыс істейді. Мына қызым 8 оқиды, немерем, осыларды қарап отырмын. Ал енді балаларыңыздың барлығы егіз болғаннан кейін бір шатастыру болмай ма бір? Жоқ. Асан қайсет, Сен қайсет деген секілді. Мен бұларды өзім не қылам ғой, сырттағылар ажыратамайды. Асан Сен бір-біріне ұқсас. Аттар да ұқсас қой енді. Иә. Ержан Нұржан бір-біріне ұқсас емес. Одан кейінгі қыздарыңыздың есімі Елмира, Гүлмира, егіз қыздарыңыз. Ал енді егіздікті қатты пайдаланатын бұл әрине жігіттер де жатады. Жігіттер егіз болса бүлдірмейтін бұзықшылығы жоқ дейді. Бұл қаншалықты рас негізі? Бұзық болғанда ішіндегі момының мен едім. Сөйлемейтін ялшағы мен едім. Негізі біз студентте болдық қой. Негізі армияда да бірге болдық. Студенттік өмірде де бірге болдық. Мектепте де бірге болдық. Сосын мынау армиядан келгеннен кейін жұмысымызда да бірге болды. Екеуміз де Алматыда мал дәрігерлік институтын бітіргенбіз. Екеуміз де ветврач едік. Мінекей 4 жыл болып қалды. Сөйлем сыңарым жоқ, қайтыс болып кетті. Енді соған дейін өмірге бірге келгеннің өзінде жұмысымыз да бірге болды. Екеуміз де түріміз де ұқсайды негізі. Көп мына мектепте оқығанда балалар мұғалімдер бізді шатастырып атады негізі. Ал үйленген кезде де сол ойладық басында егіз қыздар алайық па деп. Ондай возможностьтар болды. Алматының студент кезінде іздедік. Егіздер көп іздедік. Көп қыздар кездесті негізі. Бірақ енді өзім алайын деген уақытымда енді сенің ол кезде енді сәл енді шустрай болды да шустрылай болды ма ешқайсысын мақтады айтыр егіз бұйрық болмады кім бірінші таңдап кетті сонымен өз таңдап екеуміз жалқы бөлек бөлек алдық қой ол бірінші үйленіп кетті пысық болған соң ертерек ол үйленіп алды ғой қызылорданың қызын алған мен үйленбей қалып кеттім сосын барып үйлендіңіз кейін үйлендім а негізі ойлаған ойымыздан шықпады негізі алуымыз керек еді негізі бірақ қыздар болды кездескен иә енді одан кейінгі екі егіз қарындастарыңыз бен інілеріңіз иә олар ше олар да жалқы бөлек бөлек алды екі ініміз бар ержан нұржан олар да егіз бірақ екеуі екі жұмыртқадан дейді ғой екеуі ұқсамайды екеуі екеуінің түрі де ұқсамайды біреуінің бойы биікте біреуі сәл ала салау екеуі ұқсамайды бірақ екеуі де екі жақтың қызын алды егіз қарындастарымыз да олар да егіздерге үйленген жоқ егіздер болғанда гүлмирасы 7 айлығында қайтыс болып ой шетінеп кетті ал бір жарым жыл болды мінекей гүлмира қарындасымыз ол да тұрмысқа шыққан ол да қайтыс болып кетті бір жағдайлар себептері анау не болды ал енді апа осы егізді алла енді өзінің сүйікті құлына береді деп жатады енді бір жақсы енді көбінесе өмірде жасаған бір жақсы істеріне әрекеттеріне қалдырды деп жатады алланың түрлі ғой алла берді ғой бәрін енді өзіңіз қандай болмысыңыздан осындай алла осындай сый жасады деп ойлайсыз енді алла сүйген құлына береді ғой бұндайды тұқымдарыңызды айтып жатыр ғой тұқымдарым бар ойбой менің әпкем де жеңгем де енем де егіз туған сол үшеуін мен тудым ғой алла маған берді құдайдың мұнысына тоба ене жоқ қайынсыңлы жоқ шалым бар жұмысқа кетеді сол егіздердің бәрін жалғыз өзім өсірдім ғой тамаша иә енді апамызға қарап отырсақ төс белгілері бар екен иә құдайға шүкір бар иә
Ветеран, еңбек ардагері. Депутатты болған балам, бәрі марапатталып атырмын, айналайын. Жұмыста істеп атырмын, негізде туып атырмын, марапатта алып атырмын, құдайдың мұнысына туба, Алланың несі ойынды. Ал енді қарындасымызға сұрақ қойып көрсек, енді сегізінші сынып оқып жатыр екенсің, болашақта қандай маман оқу жоспарда бар? Құдай қаласа фармацевт мамандығына түскім келеді. Медицина жағына, иә? Ал енді бір іштей өкініш болмай ма? Неғып осы бауырларың барлығы егіз туып жатыр, мен неге егіз туылмадым деп? Жоқ, ондай өкініш жоқ. Тамаша. Ал енді аға өзіңізге сұрақ қойып енді осы жалпы сол егіздердің династиясы жалғасып жатыр ма Қазақстанда? Бар. Үлкен қызым егіз туды. Аға, әпкеміз Алматыда тұрады. Алматыда тұрады. Алғашысы қыз, одан кейін бала, одан кейін егіз туды. Бір қыз, бір бала, егіз. Аружан, Бауыржан деген. Егіз қыз туды. Жалғасын бізден де біздің балалардың балалары болатын шығар, Құдай қаласа. Соларға эстафетаны беріп қойдық қой. Енді Құдай қаласа үйленеді ғой. Үйленіп те жатыр. Солардан күтеміз Құдай қаласа. Өзіңіз орындамадыңыз ба? Бізден планда бар еді, бірақ болмады. Қанша тырсақ та дейсіз. Енді өзіміз егіз болған, балаларымыз егіз болса, әрине ол қуаныш қой. Енді балаларға бердік енді эстафетаны. Арқыры жалғастыратын сол мен біздің болашақ балаларымызға Құдай қаласа үйленді. Енді өзіңіздің қанша балаңыз бар? Менде үшеу. Тұңғышымыз үйленген. Бір немерем бар. Ол 95 жылға. Одан кейін 2000 жылға балам биыл 23-ке келді. Сол бала Құдай қаласа қос көктемді үйлендіремін деп жатырмын. Сол баламнан күтем. Одан кейін қазір 11-ші класс оқиын тағы балам бар. 3-ші балам. Ол енді ертелеу ғой енді. Ол үйленсе одан да күтеміз. Осы үшеуінен де күтіп отырмын мен. Менің үш жаңағы балам, үш балам бар. Енді бүгін енді туған күн иесі Кеңес Дүйсекеев ағамыз айтқан екен ғой, менің әкем өмір бақи күтіпті, әңгіге сонша құмар болғаны, менің бір баламның сазгер болмауы мүмкін емес деп. Енді сіз де сол секілді болып тұрсыз, енді менің бір баламның егіз сақтауы мүмкін емес деп. Әрине, енді анау қалай айтады, тұқым жалғау керек қой. Енді ол қанда бар нәрсе ол болу керек. Енді бізге Алла Тағала бізге бермеді. Енді біздің балаларға берсе деп соны үміттеніп отырмыз. Қанда бұл нәрсе бар нәрсе өшпеу керек дейсіз. Өшпеу керек, иә. Жалғасы болса ары қарай, өте керемет қой. Ал енді апа енді өзіңізге сұрақ қойып, өзіңізге тағы бір сұрақ қойсақ. Енді көбінесе енді осы егіздерге бір-бірінен алыс кетсе ауыр болады деп жатады. Бір-біріне алыс кетуге болмайды. Бір ауырса бір ауыр. Енді бұның бәрі қаншалықты қиын болды сіз үшін? Бұл айтылып жатқан пікірлер бар, рас па? Мен туғаннан кейін бұл егіздерді бір ақ жыл үйде отырдым. Өмір бақи жұмыс істедім. Садикқа барып тастаймын. Бұлардың бір бірінен ажыратуға болмайды. Төркініме мынаның сыңарына апам нағашыға барамын деді, барды. Соған барғаннан кейін мынау келді, екеуі төсек көрпенің астында екеуі бір бірін құшақтап жылайды ғой. Сон інілерім айтады, айна әлі әкпі десе бұларды ажыратуға болмайды деп. Сонымен қайтып алып келдік. Бұлар егіздер қиын бірін бірі қатты не қылады. Армедада болдық қой біз ше. Армедада бірге бірне де болдық. Бірақ кейде анау сөйнің мынау бір армия болғаннан кейін болады, госпитальда жатып қалған. Ол ауыратын кезде мен де мына жақта сезіп жататынмын оны. Негізі ана бір жұмыртқаны болғаннан кейін сезеді екенсің. Егіздердің жаны бір деп жатады ғой, иә. Сол жерде сезетінбіз. Ол госпитальда жатады. Мен мына жақтан оның несі болса, мен де мына жақтан сезетінмін. Сондай негізі тартымдылық, несі күші дейді ме, алла? Бірге оқыды. Оның ұқсастығы несі бар. Домбыраның бір шегі жоғарысай, екіншісі де дұрыс дыбыс қақпайды дейді. Сол секілді ғой енді, расын айтқанда. Иә, рас. Ал енді апа, енді өзіңіз енді қазақ деген қонақжай халық, ауылға барша достары, құрдастары, құдалар келіп қалса, ауылдың алты ауызын айтып, барша туыстар қарсылатын бір өнеріңіз бар дейді енді. Ендеше соны бір жауар себелеп, гүлге қонар көбелек. Тағы не болды? Иә, енді апамыз эфир, тікелей эфир болғаннан кейін қобалжып жатыр ғой енді. Білесің ғой жаңа. Екеуін бірге айта бердік, бірге қосып. Алмақым. Жауар себелеп, гүлге қонар көбелеп, сүйген жарым болғанса, одан артық не керек ай. Тауда жүрек секіліп, тастан тасқа секіріп, жас күніңде ой
Ойнада көл. Кедим жүрмеу көне бай. Арине, энди мен өзүм адамдар өтө сирек койду. Тіпті жас қызымызды көріп, жас қандасымызды көріп, оның өзіне бір риза болып отырмыз деп айтсақ та болады жан. Я енді апа, біздің студиямызға келіп, осылай өзіңіздің оқиғаңызды айтып беріп жатқаныңызға, осындай алтын құрсақты ана екеніңізді бізге айтып жеткізіп, көрермендерге жеткізіп жатқаныңызға алғысымызды білдіреміз. Енді қазақта айтып жатады ғой, батадан артық ештеңе жоқ деп. Енді қыздарыма, жастарыма ұзақ болсын, дендеріңіз сау болсын. Жұмыстарың алға бастың балам. Алла Тала менің жолымды берсін дендерге. Биіктен көріңдер. Бәрі жақсылық тілейім. Аумин Алла. Егізіне сегізіне деген бір айтпадыңыз. Егізіне сегізіне сіз сас болыңыз. Егіз сегізіне. Алла Тала бері бері. Енді бойдақ пен бойжеткен қызға бұдан артық керемет тілектер жоқ деп ойлаймын. Бұдан артық тілек жоқ деп ойлаймын. Я, рахмет. Мен жерге келген адам сас қалақтайды ғой. Қанша дегенмен. Әрине, келгендеріңізге алғысымыз шексіз. Тек қана әулеттеріңізге мақтанатын, тек қана әулеттеріңіздің өрісі кең болсын, ұрпақтарымыз бір рулы елге айналсын дегіміз келеді. Рахмет. Жалғыз өзім не ене жоқ, не қайынсыңды жоқ, кел жұмысқа кетіп, күлді егіздерді бақтым ғой. Әрине. Марапатты да алып атым, депутат та болып атым, мұны бірін алып атырмын. Апаң барлықтың жолынан алға жүріп отыр ғой деп. Рахмет. Сіздің апа болмысыңызды, еңбегіңізді барша осы әулие атаның барша қазақ елінің келіндері үлгі етсін дегіміз келді. Рахмет осында келіп сұхбат берген. Рахмет сізге. Біз тікелей эфирде Рауан бағдарламасы. Бүгінгі біз тақырыбымызды егіздердің ерекшелігі деп алып отырмыз. Аталған тақырып бойынша пікір білдіріңіздер, ой қосыңыздар. Төменде көрсетілгендей біздің байланыс нөмірімізге хабарласыңыздар. Бізде бағдарламамызды өз кезегімізде жалғастыра отырып, керемет қонақжай студиямызда тағы да мейманымыз келіп қалды. Ендеше таныстырып өтейін. Нұрзада Кәрібайқызы, бала массажисті. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Рахмет шақырғандарыңызға. Көңіл күйім керемет. Бүгін жұма күні, жұма мүбәрәк болсын. Тілеген дұға тілектеріңіз қабыл болсын. Айтқаныңыз келсін. Я енді бүгінгі тақырыбымызды егіздердің ерекшелігі деп айтып жатырмыз. Енді тақырыпты айтып өтейікші. Егіздерге деген өзіңіздің көзқарасыңыз қандай? Жалпы егіздер өзі жаратылысы қызық келетін балалар ғой. Негізі ерекше. Маған мысалы массажға келіп атады балалар. Біреуінің мінезі жаңағыдай жұмсақ, тыныш, үндемейтін болса, екіншісі андай бұзық, кішкене шапшаң, қимыл қозғалысы тез. Сондай балалар болады, ерекше өздері ата-анасы мен қызығам ғой кейде. Қалай ажыратасыздар осы балаларыңыз десем, қазір кезде енді қарасақ, балалардың қалдарына қарап, немесе жаңағы кіндіктегі белгісіне қарап ажыратуға болады екен балаларды. Қазір көптеген балалармен жұмыс істей келе, баланы ажыратуды да барлығын үйреніп жатырмыз. Енді массаж деп айтып қалдық қой. Өзіңіз гидромассаж жасайсыз, е? Иә, біз Тараз қаласында ең алғашқы рет номер бірінші орталық болып гидромассаж алып келдік. Яғни гидроны ашқан болады. Аха, ашылуы болды. Гидромассажды бассейн арқылы балаларға массаж жасаймыз. Онымен бірге қосымша емдік массаждар жасаймыз. Енді гидромассаж деп жатырмыз ғой, соны жалпы тоқталып өтіңізші, оның пайдасы қандай балаларға деген? Қай жасқа дейін, қай жастан бастап қай жасқа дейін жасайсыздар? Гидромассаждың бірінші екі айдан төрт жасқа дейінгі балаларға жасаймыз. Оның пайдасы өте көп. Қазір балалар денесіне тигізіп, қол тигізбейді ғой массаж жасаған кезде. Ал суда, бұл гидромассаждың негізгі қасиеті, суда су бұрқақтар арқылы массаж жасалынады. Яғни қазір кезде көп балаларда аутизм кездеседі. Аутизм балалар, бұл жаңағы кішкене мінездері қиындау балалар, ол денесіне қол тисе жаңағы мазасы кетеді, тез ашуланады. Сол балаларды суға салсаң кәдімгідей тынышталып, сумен өз массажын алады да. И балаға бір жағынан ем, екінші жағынан баланы еш мазаламай, тыныш күйде массаж жасауға болады. Пайдасы баланың іш кебуіне, іш қатуына, баланың дамуына, яғни физиологиялық дамуына, баланың аунауына тез, баланың отыруына, баланың тез жүруіне көмегін көп береді.
Және де қазіргі кезде көп кездесетін гипертонус, гипотонус, гипоксия балаларға, яғни тонустың жоғары болуы немесе тонустың төмен болуы осының барлығына көмегі көп. Я енді сол массаждың қалай жасалатынын, жасалу жолын көрсетші. Жалпы массаждың жасалу жолы, мен бірінші массаж қай жерге жасалынбайды соны айтып өтейін, я. Жалпы массажды біз балалардың жыныс мүшелеріне жасамаймыз. Одан кейін омыртқаларына жасамаймыз. Омыртқа бойына. Я, омыртқа бойына жасауға болмайды, және де тізенің артына жұмсақ теріге. Одан кейін баланың ішкі қолының ішкі аяғының ішкі жақтарына жасамаймыз. Не себеп десеңіз, баланың жаңағы терісі өте жұқа, жұмсақ келеді ішкі жақтарында, и қан тамырлары көп орналасқан. Соған байланысты біз ішкі жақтарына массаж жасамаймыз. Массаж одан кейін балада бірінші жаңағы қыздыру арқылы жасалынады. Одан кейін табаннан, яғни аяқтан басталады. Аяқтағы табандарда өте нүктелер көп. Ол жаңағы біз тәсілдері бар, 8, 6, яғни восьмерка, шестерка, семерка дейміз ғой, вот солай жасай отырып, табандағы нүктелерді баса отырып массаждар жасаймыз. Ол жаңағы баланың дамуына, одан кейін жаңағы аяқтағы бастапқы жағында бастың нүктелері, одан кейін ортасында асқазан ішек жолдарының нүктелері, табан жағында, өкше жағында белден төмен қарай нүктелер болады. Осыны ухалай отырып біз массаж жасаймыз. Енді жаңағы айтып жатырсыз ғой, жаңағы іш жақтарға көбінде жасауға болмайды деп, жаңағы аяқтың, қолдың. Енді оны кейде, енді қазіргі таңда енді көп мамандар кейде біліп, білмей істейтін мамандар көбейіп те кетті ғой енді қазіргі таңда. Сол жағына қалай көз қарасыңыз, қалай? Қалай білу керек деген секілді. Массаж жасайтын адамды қалай таңдауымыз қажет? Массажист, я қазір шынымен де, расымен де қазір мына заманда табысы көп дейді да, и кез келген адам бір курсты оқып алады, бір курсты оқиды да, сонымен жасап жатады. Яғни ол жаңа айтып өттім ғой, қай жерлеріне жасауға болмайды. Мысалы, кіргеннен массажисті қалай білуге болады? Тазалығынан, яғни сіз кірген кезде ол бірден қолын жуу керек. Содан бастап білесіз, қолын жуу, баламен қарым-қатынасы қалай? Баламен жақсы қарым-қатынас ұстау керек. Баланы мазасыздандырмай, жылатпай, жұбатып отырып, және де бірінші балаға мейірімі болу керек. Сол кезде ғана жақсы массажист екенін содан-ақ біліп алуға болады да. Одан кейін артық қимылдар жасауға болмайды. Жаңа қазіргі кезде көп жаңағы балаларға көп деген қимылдар жасап жатады ғой, қосып мынаны жасаймыз, мынаны жасай аламыз деп. Ондай артық қимылдар жасауға болмайды. Ол біріншіден балаға стресс болады. Яғни баланың жүйке жүйесіне қатты әсер етеді. Сондықтан массажист таңдағанда жақсы массажистке бару үшін бірінші жол гигиенасынан бастап байқауға болады да. Енді сіз өзіңізден бөлек массаж маманы болғандықтан енді сұрайыншы, осы көбінде бізде енді баланы бесіктен алған кезде қолынан көтеріп тұрғызып жатады, және де мойнынан бүйтіп тартып тұрғызып жатады. Ол бізде дұрыс па? Жоқ, қолдан тартуға, жауырын жабыспасын, мойны жабыспасын деген секілді. Қазір қолдан тартуға, немесе жаңағы мойын көтеріп, мойының созылсын, өссін, өссін деп тартуға болмайды. Себебі біз жаңағы мойындағы, яғни мына мойындағы қан айналымдар, жұлын барлығы орналасқан, осы қан тамырларына зақым келтіруіміз мүмкін. Сондықтан біз мүлдем мойынды созып тартуымызға болмайды. Сондай әрекеттер көрсеңіз, яғни ондай массажистке жасатуға болмайды. Жақсы. Енді жаңағы гидромассаж деп жатырмыз. Енді тағы да бөлек қандай балаларға жасауға болады? Гидромассаж. Денсаулығында бір ақаулығы бар. Денсаулығы ақаулығы бар ДЦП балалар, қазіргі кезде ерекше ДЦП балалар, ерекше балалар, сосын жаңа айтып өттім ғой, аутизм балалар, осылардың барлығына жаңа жақсы көмегін береді, және де қазір көп кездесетін дисплазия, яғни жамбас сүйектің дамымауы, оған да өте көп көмегі бар. Себебі су бұрқақтар арқылы аяғын көтеріп, бала өзі көтерген сайын сумен массаж жасалынып, жаңағы жамбас сүйекке массаж жасалынады. Бұған да жақсы көмегін береді. Және де тағы бір көп кездесетін, 10 баланың 8-інде кездесетін диагноз ол гипоксия. Яғни кислородный голодание, балада ауаның жетіспеушілігі. Бұған да өте көмек көп, жаңағы массаж арқылы, гидромассаж алу арқылы баладан жаңағы дамуына, қан айналым жүргізуіне, тәбетінің ашылуына жақсы көмек береді. Рахмет сізге, Нұрзада ханым, осылай келіп,
тікелей эфир алдында отырған көрермендерге өзіңіздің кеңесіңізбен бөлісіп жатқаныңызға алғысымызды білдіреміз. Құрметті көрермендер, бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Тікелей эфирде Рауан бағдарламасы. Бүгінгі біздің алып отырған тақырыбымыз егіздердің ерекшелігі. Аталған тақырып бойынша өздеріңіздің пікірлеріңізді, ойларыңызды қоса отырыңыздар. Сіздердің пікірлеріңіз біз үшін маңызды. Және де біздің байланыс нөмеріміз төменде көрсетілгенде 45-38-00. Және де біз әлеуметтік желіде бар екенімізді естеріңізге сала кетсек. Ал енді бүгін студия төрімінде қоспыты егіз Önümüzden karnasımız gibi kullanıyor. Ya Daniel, Jane, Diana isimde bizden... Önerpaz. Ya, Önerpaz diye baktığımızda. Tomboran'ın hoş şeyinde ömürge yegiz olup gelgen kerimet. Önümüzden karnasımız. Hoş gördünüz. Kögül gülüyoruz alayı. Ben jaksı da böyle. Şimdi kayda okuyusunlar, neşinci sınıf okuyusunlar? 9 sınıf tek bir nazyasında okuyumuz. 9 sınıf. 9 sınıf. Енді осы өнерге жақын екендерін көріп отыр, енді қолдарындағы аспаптармен. Иә, қазақтың ұлттық аспаптары. Жалпы бұл өнерге екеуінің де талғамдарының бірі болды ма, жоқ аналарына алып келдім осы өнерге? Мен өзім домбыраны таңдап, өзім қызықтым осы. Өзім барайын деп ұсыныс айттым. Мама мені қобызға қатыстырды. Тамаша. Енді егіз болудың пайдасы қандай? Енді қыз бала, ұл бала болғандықтан енді бір жаңа емтихан кезінде енді бүйтіп кіріп кете алмайсыздар емтихан тапсыруға. Ондай бір қулық әрекеттер болмайды. Енді басқа қандай жақ, тиімді жақтар бар егіз болудың? Тиімді жақ, жанында көмектесетін бауырым әрқашан болады. Ал енді өмірі бір жөнге салып жүретін болады, бір егіздердің бірі. Бізде қайсымыз иә шапшаңдамыз, енді қайсымыз кішкене бір тұйықтамыз. Ну что? И фильм здесь наш позиционер. А ленда, кейс сурахшалпа, осы қолдарға аспаптар алып келген екенсіңдер, енді көрермендерінде бір тағы да таусылып бара жатыр деп айтсақ та болатын шығар. Осы бір керемет домбыра мен қобыздың қазақтың ұлттық аспаптарының үнін естуге. Енді домбыра мен қобыздың тоғысқан үнін естіген шығармыз дәл қазір. Бізде бөлек-бөлек тартамыз, сіз бірінші домбыра, одан кейін қобыз. Бірінші біздің өзіміздің домбыра. Күй, ән? Ерке сылқым. Бәрекелді бүгін ерке сылқымның ерке дейтін күні болды біздің студиямызда. Келді, керемет, осы ерке сылқым күйін мәнеріне келдіріп, нақышына келдіріп тұрып орындап берді. Енді бұрында сыпы жырау дәл осылай домбыраңға балаға сөз айтқан кезде қашаған жырау былай деп жауап берген екен. Әр уақытта батырларға әр қашан туда болған бұлағаш, кез келген төмен адамға мұнара болған бұлағаш, пайғамбарлар туғанда бесікте болған бұлағаш, Ибраһим қағба салғанда есікте болған бұлағаш деп осылай керемет қып жауап берген екен. Расын айтқанда осы ағашта жасылған өзіміздің көне
дәстүрлі домбырамызды төгілтіп шырқап бергеніңізге сізге де алғысымызды білдіреміз. Ал енді қазақтың керемет тымбірлеген қобызын тыңдай берсек. Барыйга жатыр сырқап, байқалмайды уақыт бұл не деген, қуаныш бұл не деген, бақыт деген Шәмші атамыздың әндерінің 90 керемет күйлерді расын айтқанда жеткізіп беріңіз. Енді кеше ғана Мұқалай Мақатаевтың өзі де айтып кеткен еді, жалпы жыламасы шырағым, күңіренген қобызым бұралмашы құлағым деп. Енді бұл әрине қобыз деген қазақтың төл аспабы, барынша қазақ мол мұқтажын, жалпы ішкі күңіренісін бар, оны осы қобыз арқылы шығарған немесе бе? Әрине, иә. Енді сұрайықшы, осы қобызға, домбыраға қатысып жүргендеріңізге қанша уақыт болды? Мен баяғыда бала кезімде 2 жылда қатысып жүргем, тастап кеткем. Одан кейін осы өскенге қайтадан қатыстым. Қатысуына 5-4 ай болды. Сізге? Мен уже 5 жыл болды. 5 жыл. Бәрекелді. Енді қанша күйде орындай бастасаң? Қанша күйімі? Жастар би, осы ерке сылқым, әзірше қазір ата толау деген үйренжім. Шамамен 20-30. Ал енді, жалпы болашақта осы өнер саласына түсу жоспарда бар ма? Мамандық ретінде жоғары басқа сала? Иә, осы сала бойынша. Мен таңдап отырмын. Ағылшын пәнін таңдап отырмын, мұғалімді көріп тұрмын. Ағылшын пәнін таңдаған мұғалім бе? Иә. Ал сіз? Мен домбыра маған әше хобби береді ғой. Мамандықты мен IT сферасы таңдағым келеді. IT? Бәрекелді. Бұл енді домбырашылардың барлығы байқайсың ба? IT мамандығын
қалап отыр. Енді бұл да бір қазақтарда бір өзіндік бір әр домбырашының өзіндік бір миссиясы бар деп ойлаймыз. Тамаша, енді Диана мен Даниэлға бүгін сіздерге алғысымызды білдіреміз. Сіздің студиямызға келіп, өздеріңіздің өнерлеріңізді паш етіп жатқандарыңызға алдағы уақытта сәттілік тілейміз. Ал енді осы орайда Жамбыл телеарнасы көрермендеріне, сыныптастарына, сондай енді ұстаздарына, отбасыларына бір сәлем жолдап алғыс айта кетсеңдер болады. Мен сыныптастарым, достарым, ата-ана ба, туысқандар сендерге сәлем. Тамаша. Бәрекелді, өте бір керемет. Иә. Біз бағана бағдарламамыздың басында айтқан болатынбыз, Есенқұл Жақыпбек атамыздың бүгін туған күні деп. Иә, енді қазақтың сөз зергері айтыс саналағында айтыстың ақ байрағын желбіретіп тек биік қырларда белестерді бағындырған сондай енді өзіндік термелері де бар алдай ау дүние ай сондай енді ол кісінің поэзиясының өзі бір төбе деп айтсақ та болатын шығар қазақ әдебиетін өлеңмен кестеген ерен тұлғаның еңбегін ендеше келесі сюжеттен көрейік иә Есенқұл Жақыпбеков айтыскер әрі жазба ақыны. 1954 жылы Алматы облысы Жамбыл ауданы Бірлік ауылында дүниеге келген. Ол қазақ айтысына жаңа импровизациялық стилді әкелген сөз шебері. Оның Шорабек Айдаровпен айтысында Шорабек суретінді бере тұрша, үйдегі балаларды қорқытайын деген шумақтары әлі күнге дейін есінде. Есенқұл Жақыпбековтің сондай қазақ ән өнеріне қосқан үлесі де шексіз. Ол біздің елдің жігіттері өзіңді аңсап, тұманды күн, сен жалынды деген әсем әндерінің мәтін жазып, қазақ музыка өнеріне өз атын қалдыра білді. Сонымен қатар Есенқұлдың дүние-ай, алдай-ау сынды термелері де бар. Оның кейбір термелерін тыңдармандар халық термесі деп таниды. Міне Есе ағамыз көзі тірісінің өзінде халық өнерпазды деген статусқа қол жеткізген тұлға. 21-ші ғасырда жазба әдебиеттің озық үлгісін көрсеткен сөз зергерінің поэзиялық шығармашылығының да ауқымы кең. Тазғара иттің тағдыры, бәйбіше, өнер адамы сынды өшпес туындыларымен қазақ әдебиетін кестелеген. Біздер патшадан да пандармыз, біздер біреулерге арманбыз, барды бар деп, жоқты жоқ деп жасырмай, бақытынан қашып жүрген жандарымыз. Біреулердің оғы жоқ боп атарға, біздер жүрміз қатерлі боп сапарда, жыртығыңды жамап беріп жатса да, ешкім бізді қоса алмайды қатарға, алдымызда жалт-жұлт етіп от шырақ, әнеміне бақ қонардай боп тұрады, жалпы мақтап, жаны қалмай жатса да, ешкім бізді шын түсінген жоқ бірақ, бізге ғашық ұяттығыз шыбық бел, бізге ғашық жаны жайсаң жігіттер, біз жүрген жер үлбіреген үміттер, біз жүрген жер ақ ниетті бүліктер, жанымызға бермей ешбір тыныштық, көпшілікпен көп жүруге тырыстық, бар екенін махаббаттың шындықтың барша адамға сендіруге тырыстық. Біздер бәлкім көздің жасы шығармыз, жанарлардан ағып түскен абастық. Я осындай керемет есағамыздың тамаша сюжетінен кейін бізде біле жүріңіз айдарынан кейін бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Әрине Есенқұл Жақыпбек қазақ әдебиетінде есімі өшпейтін тұлға деп айтсақ та болатын шығар. Әрине оның өлеңдерінің барлығы жаңғыра береді, барша ұрпақ сүйсіне тыңдайды. Енді мұқағали атамыз айтпақшы, мен келер ғасырдың досымын дегендей, Есенқұл атамызда дәл осы ғасырдың құрдасы екені сөзсіз дегенде еді. Ал енді бүгін студия төрімізге кезекте де мейманымыз келген екен, Сабина Сейтмазан. Бүгін 51-ші орта мектептің оқушысы, бүгін өзіне көрермендерімізде, бізді тұрақты көріп жүрген көрермендерімізде белгілі енді Сабина өзінің сыңары болатын Мадинесін. Бірақ енді Мадина жоғары оқуға кеткеннен кейін бүгін жалғыз өзі эфирге келіп отыр. Қош келдіңіз. Қош келдік. Саламатсыздар ма? Саламатсыз. Көңіліңіз қалай? Жақсы. Енді егізінің сыңары деп жатырмыз. Жалпы егіз болудың ерекшелігі қандай негізі? Өзіңізден сұрайықшы. Егіз болу негізі өте ерекше сезім. Әрқашан бірге жүресің, әрқашан қолдайтын адам болады, ішің қыспайды, сол жағынан келген. Енді сыңарыңыз қазіргі таңда басқа қалада оқып жатыр, қай қалада? Алматы қаласында.
Жоғарғы оқу орнында оқисыздар, иә? Сіз қазір Тараз Мен Тараз қаласы Нарғоз Дунаев атындағы орта мектебінде оқимын. Оқыса, колледж оқиды, иә? Жоқ, қазіргі таңда 10 сынып оқиды. Колледжге түседі енді. Колледжге түседі. Бәрекелді. Енді осы егіз болып, енді көп адам егізді тиімді пайдаланып жатады. Енді бірін сабағына бірі қатысып, барынша бір-біріне бал жинап, екіншісі. Бір-бірлеріңізге қатты ұқсайсыздар ма? Бір-бірімізге қатты ұқсаймын деп айта алмаймын. Жаңадан танысқан адамдарға қатты ұқсауымыз мүмкін, бірақ достарымыз мүлдем ұқсамайсыңдар деп айтады. Біздің мында суреттер бар, ана елінде өзің көрсете кетсең. Қарап отырсақ, біздің мейманымыздың кішкентай кезіндегі екеуінің бірге түскен суреті, иә? Иә. Бұл кезде сіздер қанша айлықсыздар? 4 айлық. Қарсы құсайды секілді. Иә. Енді мына сурет бір мүлдем бір тәтті сурет, қарап отырсаң. Бұл сіз бе, Жолы Мадина? Мен. Өздеріңіз шатасып отқан сияқтысыздар ғой енді бір. Иә. Енді мына жерде жарысқа қатысқан секілсіздер, иә? Иә. Домбыра үйренесін. Домбыра тартасыздар, иә? Осы домбыра тартып қандай жарысқа қатыстыңыздар? Жүлделі орындар бар ма деген секілді. Иә, жүлделі орындар өте көп. Ғұмырдария жарысына, Германия, Қазақстан жарысына, тағы да көптеген жарыстарға қатысқанбыз. Енді сол жарыстар екеуіңіздің егіз болғандарыңызды бір септік дейді ма? Байынан көп жақсы жақтары бар. Көбісі далада танып жатады, сүріп кетсіп. Я енді айтып жатырмыз ғой, осы егіздер, егіздердің ерекшелігі деп. Бойларыңызда қандай ерекше қасиет, қабілеттер бар? Осы домбыра тартудан басқа. Домбыра тартудан басқа гитара аспабында, пианино, тағы да басқа аспаптарда слуховой ойнай береміз. Енді болашақта қандай маман? Болашақта туризм мамандығын. Туризм. Неге өнерге? Өнерге білмеймін. Өнерден алсап кеттім. Қазақстанда домбыраны көп шетпейсің, иә? Иә. Енді сыңарыңыз? Ол өнерге қатты жақын, менен қарағанда. 8 сағат дайындалады, үнемі күнде. Сонымен ол кісі өнер таңдап отыр ғой енді болашақта. Өнер жолын. Бәрекелді. Ал енді осы егіз болып туғанға келгенде бір өкініштер болды ма? Дегенде неге мен ерекше туылмадым осы бір? Иә, жаңағы бір киім таңдау кезінде сол кездерде бір сөзге келіп қалып, бір-біріңізге ренжісіп қалған сәттерде бір сондай жағдай болмайды ма? Киім таңдау кезінде көбінесе бірде киім бізге келе бермейді. Өлшемі келмейді, немесе талғамымызға сай келмейді. Сол кезде сульф арқылы. Сульф арқылы. Иә. Немесе басқа жерден қарап, келесін басқа жерден аламыз. Енді бұл сүйіп кетеміз дейсіздер ғой енді. Енді бөлек-бөлек киіне беруге бола ма шығарда негізі? Егіздердің заңы сондай ғой. Негізі кішкентай кезде үнемі бірге киім киетінбіз. Қазіргі таңда екеуміздің талғамымыз әртүрлі. Бөлек киеміз. Иә, енді кім тұйықтау, кім шапшаң деген секілді. Егізім кішкене тұйықтау. Оншада ашыла бермейді. Кім бірінші дүниеге келді? Мадина егізім. 5 минут. 5 минут. Бәрекелді. Енді 5 минут үлкендігі бар деген нәрсе жоқ, бір құлаққа бір өте қызық естіледі. Ал енді осы егізінің енді қазіргі Алматыда білім алып жатыр деп. Енді егіздер бір-бірімен алшақтаса бір мұңайып жабырқайтын сәттер болады деген. Иә, басында ондай көп болды. Өзімді жалғыз сезіндім. Бірақ үйреніп кеттім. Бірақ енді ауырып, мазасыз ауырып деген болады ма жоқ? Болады. Енді бұлдай бір ғалымдардың зерттеген зерттеуі рас екенін дәлелдеп отыр деп айтсақ та болатын шығар бүгін енді. Енді үйде отбасыларыңызда бауырларыңыздың арасында бірдей киініп алып жүрген кезде бір шатастырып алған кездер болды ма? Басқа да туысқандарымыздың арасында болады, бірақ өзіміздің отбасымызда жоқ. Бір енді мектеп кезінде бір екілікті бір Мадина алып қалса Сабинаның атына жазып кетіп, Сабина алып қалса Мадинаның атына жазып кетіп. Ондай болады, мен нашар баға алып қойған кезде Мадинаның атына жазып жібергенмін. Сондай болады. Мадинасы ма десе, иә дей саласың ғой. Аха, сөйтіп айта салам. Аха. Маған жазбай жүр. Сонымен ол кезде енді ұрысып келісіп болып қалмай ма? Болады. Неғып айттың мен түзетулер? Ол көбінесе сыртта емес, үйде көп болады. Аха. Иә, сыртқа білдіртпейміз дейсіз ғой. Иә, енді егіздерде енді түрлі қызықты оқиғалар болып жатады. Қандай қызықты оқиғалар болды мектеп кезде? Мектеп кезінде бір есте қаларлықтай, бір немесе отбасыларыңызда бір қулық жасады дегеніңіз?
onda kol жасау болған жоқ. Себебі бізді барлығы таныған соң, бәріміз ажырата алған соң онда болған жоқ. Жаңа танысқан кездегі достарымызда да онда болған жоқ. Болашақта болмаса дейсіз ғой енді. Иә. Бәлекелді. Ал енді мен енді Қазақстанда мектеп қабылдағанда бірге оқыдыңдар шапа. Егіздерінде құрбылар бірдей болады ма? Бірдей деп айта алмаймын. Екеуміздің талғамдарымыз әртүрлі. Ортамызда кейбір кезде ұйқасы болады. Мадина өнер адамдармен көп араласады. Мен маған бәрібір. Қараса беремін. Қазіргі таңда енді Мадинасы көбісімен араласа бермеймін. Араласқым келмейді. Ал енді өзі неге өнерге қызығып қалды? Енді 5 жылдай бойы домбыра шертіп жүр. Өнер жолы маған қиын болды. Әсіресе қыз балаға өте қиын екен. Сол себепті өнер жолын таңдамаймын деп шештім. Хобби болып қалады. Иә, енді болашақта қандай мамандық таңдап отырсыз? Туризм мамандығы. Туризм. Иә, енді сол қазіргі таңда 10-шы сынып оқып жатырсыз. Туризм мамандығын таңдап жатырсыз. Енді келер жылы 11-ші сынып ОБТ. Дайындық қалай? Қазірден дайындық бар ма? Әлде 11-ші сыныпқа барған кезде бар? Сол уақыттан бастайсыз. Ұлттық бірақ бір күндік төңкеріс деп аударып алды ғой енді біздің қазақстанда. 10-шы сыныпта енді кішкене бостандық берді бізге. Кішкене еркіндікпен жүрсіздер, иә? Аха. Енді осы ұлттық бірыңғай тестілеу деп отырмыз. Енді Қазақстанда осы ұстаздарыңыз барлығы осы салаға дайындап жатқан белгілі. Ал енді осы Қазақстанда ұлттық бірыңғай тестілеу қаншалықты енді жалпы 140 балл тегін секілді ме сіздерге 125 балл ма? Негізі қиын оқыған адамға қиын емес. Үш жеңілдік бар енді оның барлығы Қазақстанда барынша мүмкіндік секілді сіздерге. Иә. Бәрекелді енді Майдина қарындасыңыз бүгін енді тамаша сұхбат берді, тамаша пікір алып деп айтқыз. Енді Сабина енді Майдина Сабина енді бүгінде бізде көңілдер экраны көрермендері белгілі енді қос домбыраны домбыраны қош дегендей ортамызға келіп домбырасын күйін төгіліп тұрып келетін Майдина мен Сабинаны біз күнделікті өмірде де шатастырып жатамыз енді күнделікті көріп жүрген достары болмағансың дегіміз келді. Ал енді Сабина осы орайда Жамбыл телеарнасының көрермендеріне 51-ші орта мектебінің ұстаздарына өзінің алғысың болса, сәлемің болса айта кетсең. Бәріне Нарғыз Данаев атындағы мектебінің 10-шы сынып оқушысы Сетмазан Сабинадан сәлем. Тамаша, өте керемет. Енді сізге алғысымызды білдіреміз. Біздің бағдарламамызға келіп, өзіңіздің жаңағы сыңарыңызбен болған қызықты оқиғалармен бөлісіп жатқаныңызға алдағы уақытта тек қана сәттілік тілейміз. Иә, қымбатты көрермендер, бізде бағдарламамыз әрмен қарай жалғастырамыз. Енді бүгінгі біз тақырыбымызды егіздердің ерекшелігі деп алған болатынбыз. Енді аталған тақырып бойынша пікір білдіріңіздер, ой қосыңыздар. Және де біз әлеуметтік желіде бар екенімізді тағы да еске сала кетейік. Өздеріңіздің пікірлеріңізді біздің WhatsApp, Instagram әлеуметтік желісіне білдірсеңіздер болады. Біз тікелей эфир барысында сіздерге оқып беретін боламыз. Әрине, енді егіздер жайлы сан түрлі ақпар өрістік. Жалпы ақпарымыздан бөлек енді сұхбатымыз көп болды деп айтсақ та болады. Бүгінгі эфир бір өте ерекше сұхбатқа толы эфир болды, иә? Енді бір емес үш бірдей егіз тапқан апамыз келді. Иә, алтын құрсақты анамыз біздің студия төрімізде мейман болды. Және де үшем таптырған деп айтсақ та болатын шығар енді. Иә, ағамыз да келді. Иә, енді студиямызда бүгін егіздеріміз түрлі өздерінің өнерлерін көрсетті. Бірі домбыра тартып өздерінің өнерлерін көрсетіп жатыр, бірі қобыз ойнап жатыр деген секілді. Әрине, жалпы егіздер көбінесе өнерпаз болады дегенге бүгін көзіміз жетті деп айтсақ болады. Иә, кәдімгідей көзіміз жетті. Иә, анық нық сеніммен айта аламыз болашақта егіздер өнер жолына өте бейім екендігін. Оң бүйректерін бұрып тұрады десек артық болмайтын шығар. Иә, дұрыс айтасың енді Анелдің осы сөзіне толықтай қосыламын. Өйткені егіз деген әрине алланың таңдауымен ғана адамзатқа берілетін адамның сыңары ғой расын айтқанда енді адамның сыңары күн өмірлік аса жары деп жатамыз енді бауыр жағынан сыңары әрине ол егіздер сондықтан енді бұл жалпы адам сыңарын өзі іздеп тапса бұл бауыр жақтан сыңары бұл алланың пәрменіңмен келеді бұл да бір табиғаттың тылсым құбылысы дей аламыз иә енді сенімен де толықтай келісемін мен де табиғаттың ерекше тылсым құбылысы ғой егіз деген ешкімнің
ки алланын эми сүйгөн кулуна беретин бир эрекше мүмкүндүк чыгар деп ойлойм. Негизин болсоң өтө керемет. Жаңа биздин сүхбатыбыздын сүхбат барысында кыздарыбыз да, улдарыбыз да айтып өткөн болотун. Энди бүгүнкү такырып бир өтө эрекше болду. Такырыбыбызды негиздердин эрекшелиги деп те алдык. Бүгүнкү такырыбызды толуктай түрдө ашып жеткиздик деген ойдамыз. Э, бешели болсо багында, басында тасма өйүм касында кызыктуу көңүл кечесин. Негизин болсо касында дейди. Ошондуктан энди эрине бир шекте домбыранын шеги де болмайт. Сыңарсыз сырга болмайт, бирок энди эгизсиз адамдын мени болмайт дейт. Ошондуктан энди ар дайым казак элинде эгиздердин саны көбөйгөн сайын биздин демографиябыз да тынс кеңейе берет сөзсүз. Я, кымбаттуу көрүмөндөр, бүгүн бизге осы аптага берилген убакыт өз маресине жетти. Биз сиздер менен коштошпайбыз, келеси кездешкенче дүйшөмбүгө дейин. Я, энди амандыкта, соолуктукта жүздөшкөнчө дегибиз келет.